Абай облысының орталығы Семей қаласында қазақ күресінен балалар мен жасөспірімдер арасында Қазақстан Республикасы чемпионаты бастау алды. Біріншілікте 530 жасөспірім 10, ал 730 жасөспірім 9 салмақ дәрежесінде сынға түсті. Бұл қазақ күресінің бұқаралық сипатқа ие болғанының белгісі. Салтанатты шараға облыс әкімі аппаратының басшысы Жасұлан Сәрсебаев, қазақ күресі ассоциациясының бас директоры Ербол Мырзабосынов, облыстық спорт басқармасының басшысы Ержан Әбілқасымов, ұлттық құраманың бас бапкері Ерлан Естек, Қазақстан барысы және дала қыраны титулдарының иегері Мұхит Тұрсынов қатысты. Биылғы 23 жылдың кіші жасөспірімдер және жасөспірімдер арасындағы Қазақстан чемпионаты болып жатыр. Бұл дегеніміз үлкен, ең үлкен ресми жарыс болып табылады. Осы жас мөлшеріндегі 1260 спортшымыз қатысып отыр. Барлық Қазақстанның жаңағы 20 өңірінен 17 облыс, 3 республикалық маңызы бар қаладан келіп отыр. Сонымен қатар жаңағы мемлекеттік жаттықтырушыларымыз, аға жаттықтырушыларымыз бәрі осы жарысты келіп, келешек ұлттық құрамаға іріктеліп жатқан спортшылардың жаңағы күрес деңгейін бақылап, саралау жұмыстарын жүргізіп отыр. Ата бабамыздан асыл мұра болып жеткен қазақ күресі барша қазақстандықтарға ортақ құндылық әрі ұлттық бренд болып саналады. Ол ұлттық жаңа болмысты қалыптастыратын, рухты әрі намысты жастарымызды батырлық пен қайсарлыққа, өжеттілікке баулайтын тәрбие құралы. Турнирге келген әрбір спортшы жеңіс тұғырынан көрінуге тырысты. Нәтижесінде 75 келі салмақта сайысқа түскен алматылық Арнұр Ахметбай 3-ші орынды иеленді. Осы Қазақстан чемпионаты жасөспірімдер, кіші жасөспірімдер арасында өте жақсы дәрежеде өтіп жатыр. Бүгін бірінші күні, Аллаға шүкір, үшінші орынға дейін күресуге путевкіттім. Мен үшінші орын күресеміз. Бірінші Қазақстан чемпионатын Абай облысында бірінші рет келіп тұрмын. Қарсыластарым дайындығы жақсы, жарыс жоғары деңгейде өтіп жатыр деп ойлаймын. Балалар мен жасөспірімдер арасындағы Қазақстан Республикасының чемпионатының жеңімпаздары мен жүлдегерлері медальдармен, дипломдармен марапатталды. Айта кетейік, жарыс ақпан айының 9-ына дейін жалғасын таппақ. Аслан Ертісбаев, Еразыл Дүйсенбеков, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.